Mana ko'zni ey nafsa o'sinday qibrat olatin jag'ini jibirik. Wa huwa ma khuliqat lahu wa huwa naza ila ajaybil sana'allohu bi aynil ihtiqor. Ihtibar. O'tgan Alloh taolo ko'zni Alloh subhanahu va taolaning nig'matlarini, ne bir g'ajoyib Alloh taolaning qudratini ko'ruvdi nasib etganga berilgan ko'z bu deb aytdi. Ya ko'zni. Alloh taolo Qur'onda ne deydi? Osmonga qaramaysizlarmi deydi? Жерге қарамайсыңдар ма, тауға қарамайсыңдар ма, түйеге қарамайсың ба деген аят бар ғой. Сол аяттың тәпсірінде ғұламалар қарамайсың ба дегені қараңдар деген сөзі дейді. Қараған кезде адам не болады? Ғибрат аласың. Алланың шексіз құдіретін көресің көзіңмен, субханалла. Ғұламалар соны айтқан ғой. Бір суретшіні көріп, адамдар таң қалады дейді. Не деген суретші ма деп барып, ана қол хатын алуға, суретке түсуге ғашық болады дейді. Бір Алланың салған суретіне көңілдер мән бермейді дейді. Өйткені ана суретшінің салған суреті болды, сол күйінде ол түрленбейді, тұрады осылай. Алла тағаланың сурет салған суреті түрленеді ол. Қысқы суреті қандай, субханалла. Көктемнің көрінісін қара, ешкімсің істей алмайды осында сен. Жазғы көрініс қандай болады? Күз қандай әдемі, мысалға. Міне сол Алла тағаланың құдіретін көріп, Аллаға шүкірлік ететінге берілген көз бұл негізінде. Негізгі бұның миссиясы сол.